Еркенің бұйымдары да еркелейді. Белгілі эстрада жұлдызы Ерке Есмаханның қыз-келіншектерге әлде қандай қып сатқан әшекей бұйымдары өңін өзгертіп қарайып кеткен. Өнер иесінің сатуары 50 000 теңгеден сатылған көрінеді. Естеріңізде болса, Ерке Есмахан менің энергиям қосылған деп әспеттеп әп-әдемі әшекей бұйым жасап шығарған еді. Цвет мынандай болып оңып кетті. Менде басқа алтын жалатылған күмістерім бар, кәдімгі қазақстандық отандық брендтер. Бірақ мынандай болған жоқ. Ол әлі 3 жылдан бері қолданамын. Әншінің айтуынша, күміске алтын жалатылғандықтан тұтынушының денсаулығында ақау болса, сатуар өңін өзгертеді. Екінші себеп зергердің қатесі. Осыны айтқан әнші аздап ақталған. Осының бәрін дұрыстап қадағаламаған менің және командамның кінәсі. Қазақ шеберлері барлық бұйымды мінсіз жасап беретініне сендім. Бірақ Made in Қазақстан емес пе? Енді қайтемін. Біздің елде ондай болады дейді әнші.